Ел ішінде талантты жастар көп. Солардың бірі Гүлжайна Ысқақова. Сырлы бояудың сырына терең үңіліп жүрген жас суретші 21 жастағы өнерлі бойжеткеннің шеберханасында біздің түсірілім тобымыз болып келді. Ақ қағазға қыр қаламмен салдым сенің бейнеңді. Параққа шимайлау бәріміздің қолымыздан келеді. Бірақ оны жандандырып, тірілте білу нағыз талантқа ғана тән қасиет. Ал мына сурет шынында да шынайылықпен асқан ептіліктің айқын көрінісі. Адамзат баласы қашаннан табиғаттың әсемдігіне, сұлулығына тамсанып таңданған. Ал тылсым дүниенің сырын ұғып, суреттерді сөйлете білу екінің бірінің қолынан келе бермейді. Ол үшін ерекше талғам мен талант керек. Жайына қолы қалт етсе, осылайша қаламын алып, түрлі кескіндерді қағаз бетіне түсіреді. Майлы бояумен салынған мына туынды бізді табиғаттың сұлығымен тамсандырды. Бұл сурет 5 жыл бұрын салынған суретім, майлы бояу. Көбінесе өзіме табиғат салған ұнатам. Ең алғашқы салған суретім. Негізі өзім сурет үйірмесіне 6-шы сыныптан бастап бардым. Ұстазым алғашқы Ерғали ағайым. Ең алғашқы тақырыпта бізде еркін тақырыпта болды. Сурет сондағы ең бірінші салған сурет ол. Бір сурет салғанға 4-5 сағаттай саламын. Ал егер өзімнің шабытым жақсы келсе, 2 сағатта саламын. Әрбір туынды суретшінің жана, болашақ дизайнердің анасы осындай пікірде. Яғни, перзентінің туындыларынан асқан сұлулық пен нәзіктікті байқайтынын айтады. Бейнелі суреттерінен көріп отырамын, суреттер өте жақсы салынған. Сөйтіп, әрі қарай өнерін шыңдай бастады. Көптеген жа қалалық, облыстық, республикалық орындарға ие болды. Және де мектеп табалдырығын оқып жүргенде осы 7-ші, 8-ші, 9-ші сыныптарда да үлкен жетістіктерге ие болды. Сурет салып отырғанда енді көбіне қыз бала анаға жақындау келеді ғой, сурет салып отырғанда көбіне портретінде менен ақыл кеңес сұрайды. Анашым, мына суреттің қай жері кемдеу деп. Мен осы өзімнің ақылымды, үлесімді қосам, сонда жаңа тыңдап, жа суреттің шамалы бейнесін, жа портреттің бейнесін шамалы жөндеуге өзі тырысады. Шебердің туындылары оның ішкі жан дүниесінің көрінісі, сұлулыққа құмарлығы, ой еркіндігі мен қиялының ұшқырлығы. Осыншама қасиеттер бір арнаға тоғысқанда талайды тамсандырар ерекше туындылар не келеді. Сурет өнерінің саңлақтары Әбілхан Қасиев, Гүлфайрус Исмаилова, Айша Ғалымбаеваның ізін жалғаған Гүлжайнаның алар асулары әлі алда деген сенімдеміз. Мадина Жұмаділдаева, Ахан Әлиев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.